Сәлеметсіздер ме? Мен Тараз-сервис және технология колледжінің физика пәнінің оқытушысы Ахметова Айнұр Досжанқызы. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бұл дыбыс табиғаты және де дыбыстың таралу жылдамдығы. Дүние дыбысқа толы. Машина сигналдары, ит үрді, маса ызыңдады. Біз не себепті бұл дыбыстардың барлығын ести аламыз? Жалпы дыбыс деп отқанымыз не? Біздің құлағымыз ести алмайтын, қабылдамайтын дыбыс болады ма? Біз бүгінгі сабақта осы сұрақтарға жауап беретін боламыз. Және де сабағымыздың мақсаты ол дыбыстың табиғатына тоқталу, оның таралу жылдамдығына тоқталып кету және де дыбыстың түрлерін үйрену. Дыбыс деп отқанымыз бұл кең мағынада газ, сұйықтық немесе қатты күйдегі серпімді ортада бөлшектерінің толқын түрінде таралатын тербелмелі қозғалысы болып табылады. Біз дыбыстар әлемінде өмір сүрудеміз. Біздің айналамыздың бары дыбысқа толы. Дыбыс біздің өмірімізге етене кіріп кеткендігі соншалықты біз кейбір дыбыстарға мән бере бермейміз. Мысалға, күнделікті өміріміздегі сағат тілінің тілшегі, оның тықылдаған дыбысы, сонымен қатар жүрегіміздің дүрсілі, айналамызда болып жатқан түрлі дыбыстардың барлығына біз мән бере бермейді екенбіз. Дыбыстың жалпы екі түрі болады: табиғи дыбыс және де жасанды дыбыс. Табиғи дыбысқа мысал ретінде айтатын болсам, құстардың осы таудағы сырқырап жатқан сулардың дыбысын келтіруімізге болады. Ал жасанды дыбысқа біз адамның өзінен қолынан жасап шығарған, яғни музыкалық аспаптардың дыбысын келтірсек болады екен. Келесі кезекте видеомызға назар аударайық. Дыбыс ауада шамамен секундына 330 метр жоғары жылдамдықпен таралады. Найзағай бізден шамамен 1 километр қашықтықта пайда болса, біз оның дауысын көргеннен 3 секундтан соң естиміз. Себебі дыбысқа 1 километр қашықтықты жүру үшін 3 секунд уақыт қажет. Ал найзағай дәл осы қашықтықты жүріп өту үшін секундтың 100 миллионнан 1 бөлігін қажет етеді. Жолаушылар ұшақтарының көбісі ауадағы дыбыс жылдамдығынан сәл аз жылдамдықпен, ал әскери жойғыш ұшақтардың көпшілігі дыбыс жылдамдығынан жоғары жылдамдықпен ұшады. Акустикалық толқындардың судағы жылдамдығы ауадағымен салыстырғанда әлдеқайда жоғары, шамамен секундына 1,5 километрге дейін жетеді. Осылайша жарылыс дыбысы палубада орнатылған микрофонмен салыстырғанда кеменің су асты бөлігінде орнатылған микрофонмен тезірек тіркеледі. Қатты дене арқылы таралатын дыбыстың жылдамдығы одан да жоғары. Мысалы, металл темірде дыбыс 1 секундта шамамен 6 километр қашықтыққа таралады. Осылайша құлағымызды рельске жақын қойып тыңдасақ, жіберілген пойыздың дыбысын оның ауа арқылы таралған дыбысынан гөрі әлдеқайда ертерек ести аламыз. Жаттығу берілген. Апаттың дыбысын бірінші болып кім естиді? Дұрыс жауапты көрсетіңіз дейді. Бұл жерде біз жаңа алдыңғы видеомызда көргеніміздей, ең бірінші дыбыстар қатты денелерде жылдам таралады делінген. Сол себепті де бізде бірінші еститін рельске құлағын қойып тұрған бала. Дыбыс ол ауаның тербелісі. Барлық тербелістердің жиілігі болады. Жиілікті нью деген әріппен белгілейміз, оның өлшем бірлігі герц. Музыкалық аспаптарда көрген боларсыздар қысқаша түрде герц атауын. Адамның құлағы 16 герцтен 20 килогерцке дейінгі дыбыстарды ести алады. Бұл жердегі кило деп отқанымыз ол санды мыңға көбейту дегенді білдіреді. 20 килогерц молекулалар 1 секундта 1000 рет тербелді деген сөзді білдіреді. Дыбыс кез келген серпімді ортада таралады, қатты, сұйық және газдарда, бірақ ауасыз кеңістікте олар тарала алмайды. Осы дыбыстың қаттылығын анықтайтын құралды біз камертон деп атаймыз. Ол туралы келесі видеодан көрсеңіздер болады. Камертон тербелісін есту қиын. Дірілдеп тұрған камертонды алып, гитара астындағы денеге орналастырғанда, екі денеде және оның ішіндегі ауада камертондыкі сияқты жиілікпен тербеле бастайды. Мектепте гитараның орнына біз көбінесе камертонға мықтап орнатылған күй сандықты қолданамыз. Бірінші камертон тербелісі әсерінен күй сандықта және оның ішіндегі ауада тербелістер пайда болады. Осыдан толқын өзге камертонның ұқсас күй сандығында тербелістер туындата отырып таралады. Нәтижесінде өзге камертонда тербеле бастайды. Біз оны бірінші камертонмен резонанс жасауда деп айтамыз.
Шекті аспаптардың көпшілігі күйсандықпен жабдықталған. Бұл ауада пайда болатын акустикалық толқынды күшейтуге мүмкіндік береді. Күйсандық үлкен болса, дыбыс әлдеқайда күшті болады. Келесі кезекте бізге есеп берілген. Ұзындығы 50 см болатын ішек арқылы дыбыс 400 метр секунд жылдамдықпен таралады. Төмендегі жиіліктердің қайсысы осы тоқымның жиілігіне сәйкес келеді? Яғни біз бұл жерде тоқымның дыбыстың таралу жылдамдығы формуласы арқылы жиілікті тауып аламыз. Яғни біздің бастапқы формуламыз лямбда тең болады V бөлінген нью. Осы жерден жиілікті тауып алатын болсақ, нью тең болады V бөлінген лямбда. Демек 50 см метрге айналдырған кезде біздің санымыз 0,5 метрге келеді. Сонда біз 400-ді бөлеміз 0,5-ге. Теңіміз бізде 800 герц шығады. Жиілігі 20 герцтен төмен болатын дыбыстарды инфрадыбыстар деп атаймыз. Инфрадыбыстарды адамдар ести алмайды, алайда оны сезеді. Осы инфрадыбыстарды шығаратын музыкалық аспаптардың бірі орган болып табылады. Инфрадыбыс адамның ағзасына теріс әсерін тигізеді. Оларды дыбысы шыққан кезде, яғни инфрадыбысты орган арқылы шығарған кезде, адамның ішкі ағзасында қорқыныш, үрей сезімі пайда болады екен. Яғни ол адам ағзасына теріс әсерін тигізеді екен. Ал жиілігі 20 герцтен жоғарғы дыбыстарды біз ультрадыбыстар деп атайды екенбіз. Ультрадыбыстар механика, медицина саласында, өнеркәсіптік техникаларда қолданады екен. Мысалға айта кететін болсақ, стоматологияда тісті тазарту кезінде осы ультрадыбыстарды қолданады екен. Ультрадыбыс арқылы көптеген жануарлар тілдеседі. Мысалға айта кететін болсақ, жарғанат. Жарғанаттардың тілін біз түсіне алмаймыз, себебі олардың жиіліктері өте жоғары болып келеді дыбыстарының. Ал дельфиндердің дыбыстарының жиілігі 200 герц. Сонымен қатар өзіміздің үйіміздегі жануарларымыз, мысықтың есту жиілігі 100 герцке дейін жетеді екен. Ал көбелектің есту жиілігі 150-160 герцке дейінгі шаманы қамтиды екен. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.